Шығыс Қазақстан облысының әкімі Бердібек Мәшбекұлы Сапарбаев. Адам үшін ең негізгісі денсаулық. Барлығы денсаулыққа байланысты. Денсаулықты жақсартатын ең бірінші дәрігерлер. Біз әр уақытта дәрігерлердің алдында басымызды иеміз. Я хотел бы от имени руководства области поблагодарить всех медицинских работников за ту работу, которую вы оказываете для улучшения здоровья наших людей. Поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам здоровья, успехов, чтобы у вас поменьше было пациентов. С праздником. Семей қаласының мемлекеттік медицина университетінің ректоры Төлебай Қосябекұлы Рахбек. Медицина күнімен құттықтаймын. Табысты болып жатқандарыңызды білеміз. Жаңағы награда алып жатқанның бәрі біздің түлектер. 60 жылда 25 мың дәрігерден көбірек шығарып, осының бір қанша жыл осы Шығыс Қазақстан, Семей, Павлодар өңірі, басқа да республиканың және шетелде жұмыс атқарып жатыр. Люди делятся на две категории. Те, кто стал врачами, и вторые, те, кто мечтал стать врачом, но не стал. Поэтому самая великая божественная профессия – это профессия медицинского работника. Она несет добро, любовь, милосердие. Каждый день это служение народу, это божественные поступки, божественные дела. С чем я вас поздравляю. Счастья вам, долголетия. Жандар, абзал жандар.
ардақты арманы жандар алдындағы